жүрек-қан жолдарынан көптеген сұрақтарға жауап табуға болады. Жаралы жүректі емдеуге болады. Жаңа арманға беріліп, қиял жетегіне кетуге болады. Жай ғана оның тақуа сөздерінен жаңылып қалуға болады. Ақын өлеңдері бұл жаралы жүректер қуанышы, бұл әлсіздер үшін күш, бұл түңілгендер үшін тірекпен қолдау. Бұл өзбек ғалымы Абдулла Рустамовтың пікірі. Расымен ақ, Абайдың шығармалары адам жанының емші іспетті. Бағдарламаның бүгінгі қонағы жас әдебиетші Жұлдыз Жұмәділ. Бағдарламаға қош келдіңіз, Жұлдыз. Саламатсыз ба? Бүгінгі бағдарламада Абайдың қай өлеңін оқимыз? Жастықтың оты жалындап. Мархабат. Жастықтың оты жалындап, жас жүректе жанған шақ. Талаптың аты айрындап, әр қиынға салған шақ. Уайымас, үміт көп, ет ауырмас бейнетке. Бүгін ертең жетем деп, көңілге алған дәулетке. Қайратпен кіріп жалынбай, ақылмен тауып айласын. Мен қалайға салынбай, жылы жүзбен жайнасын. Қайратқа сеніп қақтықпай, жазасын тауып жауласар. Қатынша тілмен шаптықпай, майданға шықса жарасар. Жалыны қайтар дененің үнемі тұрмас осы шақ, талайғы кәрі дүненің бір кетігін ұстап бақ. Құйрығы шаян бет адам, байқамай сенбе құрбыға. Жылмаңы сыртта шарам, кез болар қайда сорлыға. Досыңа досты қарызыз, дұшпаның әділ бол. Асығыз түбі өкініш, ойланып алмақ, сабыр сол. Ақ көңілді жақсыдан аянбай сал сортаға. Ақылы ары тапшыдан қол сөзін алма қолқаға. Сұм сұрқия қу заман, гүл боп көрінер жігітке. Қызықты өмір жайнаған, кеудесі толып үмітке. Бір нәрсен ұнатса, ойланып, қайта қарамас. Мақтатып жұртты шулатса, құмары сол қыз бабас. Сені серге келгенде, сене берер талғамай. Жұртты құрғыр сенгішке, тұрама қолық жалғамай. Ары кеткен алдағыш, мен ағалда сөкпейімі. Балы тамған жас қамас, ормасаңыш көктейін. Сені жақсы көрмесе, сенермеді сөзіне. Япырмай деп терлесе, ар емес пе өзіңе? Ал Жұлдыз, жалпы Абай айтады, достыққа достық қарызыз, дұшпаныңа адал бол дейді. Жалпы бұл жолдарда ақын не айтқысы келді? Бұл өлеңнің өзі аты айтып тұрғандай, жастықтың оты жалындап, яғни жастарға арналған өлең. Біздің Абай атамыз әр қашанда өміріңді білім ғылымды ізденуге, содан кейін еліңе қызмет етуге арна деп айтады. Және де бұл өлеңнің мән мағынасы біз осылай жалындап тұрған жастық шағымызда күш қайратымызды құрып босқа өткізіп алма. Оны бір дәл осылай білім ғылымға арна деп айтқысы келгені. Және де бұл өлеңде тағы да бір мағына адамдарға көп сене берме. Себебі кейбір адамдардың сыртты бүтін іші түтін дейді ғой. Кейбір адамдардың сыртқы бейнесі алдамшы келеді. Яғни тағы да ол достықты дұрыс таңдай біл. Достықтың өз тани білуде бір өнер дейді. Себебі досыңа достық қарызыз, дұшпаныңа әділ бол деп өз айтып тұрғандай, бұл адамгершілікпен айтылғаннан кейін адамгершілікпен жауап қайтаруған. Себебі шынайы достық қылас білдіре ма, сенде шынайы достық қыласын білдір. Бұл жерде тек қана өзіңе ғана сеніп қоймай, яғни шынайы досыңды да дұрыс таңдай біл деген сөз. Дұшпаныңа әділ бол дегені, қазақта тағы бір жақсы сөз бар. Таспен атқанды, аспен ат. Яғни қанша саған жамандық жасап тұрса да, сен оған өз жақсылығыңды аяма. Сондықтан дұшпаныңа да қанша саған жамандық жасаса да, сен оған достық қыласыңды таныт деп айтқысы келгені. Яғни тағы да біз жастар егер осы Абай атамыздың осындай әрбір өлеңін, әрбір қара сөзін, әрбір шығармасын біз өзімізге тоқып, өмірімізге қолдансақ, онда біз көптен қиындықтан ұтылмасымыз анық. Дұрыс. Қайратқа сеніп қақтықпай, жазасын тауып жазалар деді. Ол жолдарда не айтқысы келді? Бұл жерде тағы да қайратқа сеніп қақтықпай, жазасын тауып жауласар. Бұл өзіңнің қайратыңа күш жігеріңе сен. Әр ол әсіресе жастық шақта бұл өте жанып тұрған от емес пе? Біздің күш қайратымыз бәрі бір ұмтылғыш, мынаны білсем екен, содан кейін бір үміт болады бізде.
дәл осы үмітіңді де қайратыңды да өз орнымен пайдалана біл деген сөз. Бекер оны далаға шашып алма деген секілді. Иә, сол арқылы кез келген адаммен жауласып қалма дегенге саяды. Иә? Бағана айтқандай, өз қанша жамандық жасаса да жақсылық қыл. Жалпы енді бұл жастықтың оты жалындап дегеннің өзі бір жастарға арналған деп айтып жатсың ғой. Сен өзің де жассың, иә? Жалпы сенің ортаң, қазіргі жастар қоғамдық пікірді алатын болсақ, Абайды оқи ма? Абайды негізі көп оқиды деп айта алмаймын. Себебі көптеген Абайдың енді ол ұлы ақын болғандықтан оның кейбір сөздерін тіпті көп жандар түсінбей жатады. Тек жастар емес, тіпті жасы жеткен үлкен кісілер де түсінбей жатады. Сондықтан Абай шығармалары түсініксіз дегенді айтқым келемін. Себебі оны оқу үшін сен әрбір мағынаға мән беріп ден қойып оқуын керексің. Бір оқығаннан оның мән мағынасын түсіне бермейсің. Және көптеген жастар қазір бәріне топырақ шашпаймын. Абайды танитындар да бар, танымайтындар да бар. Өкінішке орай. Абайды танымау бұл негізі ұят нәрсе, қазаққа ұят. Себебі Абай бұл ұлы ақын. Біздің әрбір жас білуіміз қажет біз. Әрине біз жастар, Абайды танитын жастар, өз құрдастарымызға оны түсіндіруіміз міндет. Деп ойлайсың, иә? Жалпы енді Абайды әдебиетке баулыған, білімге құштарлыққа баулыған бұл әжесі Зере. Ал сені әдебиетке жақындыққа баулыған кім? Мені әдебиетке жақындыққа баулыған ол менің әкем. Әкем жас кезінен осы Абайды сүйіп оқыған. Әлі күнге дейін оқиды. Мені кішкентай кезімнен Абай жолын түсіндіре бастады. Мен ертегіден гөрі көбіне роман, поэма тыңдаған өте қатты ұнататынмын. Мен 13 жасымнан бастап Абай өлеңдерін жаттай бастадым. Сосын көптеген жарыстарға шыға бастадым. Содан кейін әкем осы менің дарындылығымды біліп, көзімді ашқаннан кейін мен осы әдебиетті таңдау деп шештім. Сондықтан қазір әдебиет мамандығында оқып жүрмін. Керемет, жалпы Абай өлеңдерін тереңірек түсіну қиын деп айтып жатсың ғой, бірақ бір жағынан қарасақ қазір көп жағдайда психологиялық кітаптарды көп оқитын жастар көп, иә? Ал Абай соның ең басында тұрған бір мотиваторы сияқты. Иә, дұрыс айтасыз, себебі Абайды түсіну өте ауыр. Көптен психологиялық кітаптар оқығанда да Абайдың психологиясы ол өте ерекше, оны көптеген адам түсіне бермейді. Мысалыға оның тіпті бір төрт шумақ өлеңінің өзіне қаншама мән мағына жатыр. Абай өте жұмбақ ақын. Менің ойымша ол өте жұмбақ ақын, себебі бір сөздің өзінде ол қаншама мән мағына қозғайды. Жұлдыз, рахмет. Бүгін бағдарламаға келіп, өз ойыңмен бөлісіп, Абай атаңның шығармасын жатқа айтып жатырсың. Оның мән мағынасы терең екенін айтып жатырсың. Жалпы саған рахмет айтам. Әрдайым ұшар биігің, қонар тағың жоғарыдан болсын деп тілеймін. Рахмет. Сау бола ғой. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Аман болайық.